16 жастағы Әділет Әділеров көппалалы отбасының тұңғышы. Ол күніге анасына қолғабыс етіп, іні қарындастарына бас көз болып жүр. Дүкенге шыққан ол көшеде жалғызсыраған қызды көріп, адасып кеткенін бірден түсініпті. Кейін еш ойланбастан көмекке келдім дейді. Ол мен өзім жеке азаматтық борышым. Бәрібір мен орнымда біреу болса да дәл мен сияқты істер еді. Сондықтан мен үлкен ерлік деп санаймын. Оқиға Ордабасы ауданы Темірлан ауылында болған. Есік алдында ойнап жүрген 2 жасар қыз көзден таса болады. Осылайша бүлдіршін аула арасында жүріп, адасып кетеді. Үйін таппай жүрген қызға өкініштісі Әділеттен басқа жан баласы мән бермеген. Ата-анасы алып ұшып полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгінген. Бұрыш-бұрышты іздеген тәртіп сақшылары көшелерді толығымен аралап шықты. Куәгерлер табылып қалар деген ниетпен өткен кеткендерден де сұрайластырғанымен еш нәтиже болмаған. Әділет мамандарға қызды тауып алғанын хабарламайынша, ата-анасының бойындағы үрей сейілмеген. Кешкі уақытта өзім анам дүкенге жіберген тон. Сөйтіп дүкенге бара жатқан кезде ол қызды бір бала танисыңдар ма деп сұрады. Содан кейін мен жоқ деп айттым. Сөйтіп дүкенге барып біраз уақыт болып қалдым да дүкенде. Сөйтіп қайтып келе жатсам, ол қыз уже мына сәл біздің үйден сәл ары жерде бір өзі келе жатыр екен. Сөйтіп мен де негізі мән бермей өтіп бара жатқам, просто аяғына қарап басам, бір жасын шлепкасымен жүр да еще нәски жоқ. Сөйтіп ол қыз жетектеп апардым да үйге алып келдім. Көршілерге айттық, сөйтіп полицияға хабар беріңдер деді да, сөйтіп полицияға звондап уже ата анасы полицияға қанды. Розыск бергенде. Жергілікті полиция бөлімінде ер жігіттің жасаған ерлігін мадақтап алғыс хат табысталды. Мамандар ерлік жасаған оны болашақта полиция болуға кеңестерін берді. 7-ші ағымдағы жылдың 7-ші қазанында біздің 102 кезекші бөліміне 102-ге азаматша Тұрау Темірлан елді мекенінің азаматшасы 2 жасар қызы жоғалған жайлы хабарлама келіп түскен. Ол бойынша біз тез арада дабыл тұрғызып, әрине жас қыз болған екен, жас өспірім қыз болған екен, біз оған аса көңіл аударамыз. Өз атымнан жеке құрамымнан рахметімді айтып, алғыс хатпен марапатталды. Келешекте осы баланы полиция қатарына қосылуына шақырды. Мәліметтерге сүйенсек, жылына хабар ошарсыз кеткендердің 20% кішкентай балалар екен. Түркістан облысының полиция департаментінің өкілдері тұрғындарға әркім өз балаларын мұқият қадағалап отыруы тиіс екенін тағы да ескертеді. Нұрлан Сұлтанбек, Давран Абдиев, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.